Эфирде Татарстан хабарлары тапшыруы, студияда Елгиз Шакуров, исәнмесез, шығарылышының түп темалары. Татарстан Мәскеуден соң икенче урында. Лидеры рейтинга: Москва первое место, Татарстан второе место. Иқтисади форумда біздің республиканы нинди уңышлары үшін белгілеп өттілер. Люциана Тфулина репортажа. Балық шулпасы ашып, хастаханаға әлеге. Вот поперек пищевода, вот так вот ставите. Балық сүйегі уңешін ерткан иратқан ішік болышалар. Табиплар нәрсе деп кесеті. Білмес Сайфеддинова шулхақта. Қосанда өткәрілеші Динамо спорт ұйынларының бірінші күні. На эту соревнование готовился очень сильно. Самбо һәм пляж футболы бойынша ярышларны Алия Сабировада күріп қайтты. Татарстан оңайлы инвестиция мұхиты болдыру бойынша Россия түбәкләре арасында екінші орынға шықты. Бізден алда Мәскеу ғана бар. Рейтингны бүгін Санкт-Петербургтағы халықара иқтисади форумда иғлан еттілер. Бұл нәтижелеріні түбәкләр һәр уақыт күтіп ала, чөнки ол алар ішінлігінің көрсеткіші болып тұра. Татарстан бұл рейтингның юғары басқышына енді 5-ші тапқыр ілігі. Татарстан рәйісі өз шығышында мұндай оңышқа ерішуінің сәбәпләрі белән ортақлашты. Республика делегациясының іш күні бүгін ұшырашуларға ғаят бой иді. Теманы Люциана Тфулина давам итә. Лидеры рейтинга: Москва первое место, Татарстан второе место. Татарстан бойлы Түбән, Новгород, Түмән, Мәскәү өлкәләрен узып китә. Исемлекне тузыралыннан белгечләр төбәкләрне 67 күрсәткеч буенча бәйләгән. Эшмәкәрләргә ярдәм итү, бизнес өчен институтлар булдыру, инфраструктура һәм мөмкинлекләр дәрәҗәсе Татарстан сынатмый. Вот у нас есть такая пословица: байуның авырлыгы юк, байларша яшау авыр. Значит, разбогатеть несложно, жить как богач. Вот держаться на этой позиции на самом деле не так просто. Сессияда шығыш жасаған Татарстан рейсі алдыңғылықны тәэмин еткен юнәлішлеріні атады. Ол сәнәғәт майданчықларын ұйыштыру, кадрлар әзірлеуге иғтибар юнәлту, кіші һәм орта бизнесқа тілектешілік көрсәту. Мәсәлән, ресурс үзәкләре соңығына дайынды 45-ке жеткен. Сәнәғәт майданчықларында 97 мең кіші үшлей, 600 миллиард сумлық продукция жетіштірілген. Конечно же, административный ресурс он нужен. Значит, мы каждую субботу оперативный штаб и детально рассматриваем один муниципалитет. В течение года все муниципалитеты как бы докладывают, что сделано, как двигаемся и какая поддержка нужна. Сделано в Татарстане, это уже бренд. Бүгін біз Россия бренді турында фикір алышабыз, лекен шуны сойырма ашық, елде Татарстан бренді барлыққа келді. Иннополисіні ойрым белгіреп өтерге керек. Олар біздің юғары технологияларға бәйлі тәқдимлеріні тұрмыш қошыра. Шыл есептен пилотсыз үшкішілер жиу бойыншады. Технологичных наших инициатив. Юғары технологиялар өлкесінде қызметтәшілік өту турында бүгін яңа келішулер имзаланды. Оны екі ұйышма, программалар бен тәпін етуші компания һәм микроэлектроника тормағында үшлеуші элемент жәмғияті білен түзейлер. Татарстанда шөп шарны сортларға бөлу үзәге түзеләчәк. Шулай ук каты көнкүреш қалдықларын жию комплексын булдыру планы бар. Оларны Россия экология операторы белән килешү нигезендә төзеячәкләр. Бүген әлеге компания һәм Татарстан хөкүмәте арасында хезмәттәшлек үтү турында документ имзаланды. Подписано 16 июня 2023 года в городе Санкт-Петербург. Дубайдан Татарстанға авиарейслар сонын арттыру, халал индустрия тормағында ішіні жейілдіру хақында Бірлешкен ғарап әмірліклерінің иқтисад министрі сөйледі. Рустамин Хановлен ұшырашуда ол Қозан форумын ойрым белгілі бітті. Ғараплер онда соло делегация білен келген еді. Келешекте де қотныша шақлар. Очень надеюсь, что господин министр, вы тоже найдете возможность посетить или в рамках форума, или в рамках посещения России нашу республику. 2024 елда Қозанда келешек ойыннар озашақ. Оларыны өткәру бойынша бүгін бірнеше ұйышма арасында келешулер имзаланды. Қол қою тантанасында Татарстан рәйісі Рустам Миниханов һәм Россия вице-премьері Дмитрий Чернышенко қатнаша. Олимпия чемпионы Олина Зағитова Қозанда өзінің спорт мәктебін ашырған ниетлі. Ұзақламай мұнда келіп оны ұйыштыру бойынша өз тәқдимлерін жеткерешек. Ә бүгін иқтисади форумда Татарстан рәйісі белән ұшырашып, шушу құты өзегінің проекті хақында сөйледі. Республикада спорт мектеплерін ошу тәжірибесі енді бар. Біз оны жейілдіру үшін ішлерге әзірді, Рустам Миниханов. Олина Зағитова қоластында шұғылынсәлер, бошқа ешлерді спортқа көбірек тортылыр деп үмітлені ол. Люциана Тфулина, Дина Ғазалиева, Александр Ярошов, Дмитрий Шилов, Йоңағыз Сыр каналы.
Россия брендын устыруга бүгін Владимир Путин да айрым иқтибар юнелтті. Ил башлығы иқтисад форумының пленар утрышында қатнашты. Бір сағатта 22 минутлық шығышында ол ил хәм дүния көлем өзгетке анализ ясый. Илнің тулайым ішкі продукты 3% қартқан, инфляция күн батыш иллеріндегі көрсеткішке қарағанда төбенрек. Халықның кірімі орта, ішсізлік кимеди Владимир Путин. Ол белгілі бүткенше, Россия бүгін ішмәкерлік мүмкінліклерін арттыру юлын сайлады. Нәтиже болырақ, шетел брендлары орнына жерлі компаниялар килә. Түбек башлықлары аларға тілектешілік көрсәтергә тиеш, ди президент. Для всех компаний подобного рода агентство стратегических инициатив запустило специальный ежегодный конкурс, где будут отмечаться лучшие растущие бренды России. Итоги первого конкурса будут подведены уже скоро, в конце июня. Его программа охватывает более 10 номинаций. Уже принято свыше 5000 заявок со всей страны. Уверен, и победа, и участие в этом конкурсе станут хорошим вызовом и подспорьем для наших предпринимателей, для укрепления их позиций на рынке и увеличения инвестиций в новые мощности и рабочие места. Поэтому призываю руководителей регионов, пожалуйста, оказывайте содействие развивающимся брендам. Сейчас им особенно нужна такая поддержка на региональном уровне. Владимир Путин шулай ук пилотсыз ұшқышлар белән бәйле проектларны арттыруға айрым тоқталды. КамАЗ заводын мисалға китерә. Форумның бірінші күнінде ук М11 трассасында йөртүшесіз машиналар үшін айрым участок ашылды. Һәм біріншілерден болып аның аша Татарстан КамАЗлары үтә. Мұннан тыш илдә транспорт инфраструктурасын заманчалаштыруға зур иғтибар бирелә. Россиядә яңа төзелгән һәм ремонтланған юллар ұзынлығы буенча рекорд қойылған. Татарстанда гына ике мөһим проект тормышқа ашырыла. М12 һәм М7 трассалары. Қазанға қойтық. Башқаланың Чехов урамында янғын шыққан йортта төп ремонт ішілері 7 июльге қадар тәмамланырға тейш. Бүгін Қазан мэрі Илсур Метшин онда кенешме өткәріп, шунды бұрыш қойды. Түзіклендіру проекты әзір материалларға заказ ясалған. Бүгін йортқа от берәлер, су хәм газ әлі тоташтырылмаған. Фатырлары 4-ші қатқа қадар болған ғойлелер, идереші компания уәкелер білен бірге үйлеріне кіре, электр, су, канализацияның түзіклігін қорай. Әсілік орқасында тұрбалар әрімеген болса, олар фатырларын яшерге қолашақ. Алыштырыға керек болса, мұны ремонт бригадысы башқарашақ. Подъезд, басқышлар, тубе ремонтланашақ. Шахар мэры ішіні тез арада башқарып шығу үшін үстеме бригадылар жәлі бетерге құшты. Ремонт уақытында 5-ші қоттағы фотер хұжалары туғанларында ие қунақ қанады тұрашақ. РКБ табиплары тамағына сүйек қадалған иратның ғымырын соқлап қалған ол балық шылпасы ашағанда оңешін ертқан бола. Оны ғадәте сол білән ола алмайлар, мойынын тишіп кіріп, операция ясырға тұры келі. Хәзір 51 ешлік ират өзін яқшы ғызите, дүріс әлігі зонт ашағына тұқлана. Хостахана табиплары ойына 1-2 тапқыр тамақтан балық сүйегі ола алуын. Әмі мұнды қатлаулы шырақлар сирек дейлер, шынки мұнда сүйегі де зор үстеуіне ол ұңешке арқылы келген бола. Бүгін табиплар халыққа нинди кеңеш берді. Гүлна Сайфеддинова репортажа. Ну вот мой ноготь, вот я ее держу. Это вот, чтобы было понятно. Балық сүйегін оның өзіне бергенлер қатыны алып қайтып ұқ кеткен ұнықларға көрсетірбізді. Хәзір бұл турда Елмайып Сүлі Евгений Носов. Бірнеше күнілі қәлі шойарылық болмай. Әлі артық ашыққан болған мен сүйек ұтқанына сезмедімді. Сұңыннан ғана қылшық қодалған күбік тұйыла. Так она туда попала, я не почувствую. То есть вот вообще никак. Инде екінші күні ертен мойнында күшлі ауырту сезе башлай. Ощущения начались утром. Иртенгі ашына ұшағанда орнынан қозғалған көресің бік нық ауырта башлады, ризықны да йота алмадым, тезірек хастаханаға келдім. Мы здесь видим на компьютерной томографии рыбы, она довольно относительно крупных размеров. Хастаханада табиблар ФГДС ясамақшы болады, тек эндоскоп ішке өтмей, сүйек оңешіні ертіп кірген. Эндоскопически достать эту кость не удалось. Сүйекні эндоскопик ұсыл білен ала алмадық, ол шоқты зор еді, оңешке қодалған, оны ертқан. Операция ясарға тұр келді, мойнында кесім ясап, сүйекні алдық. Әгер пациент уақытында мүрәжәғат етмеген болса, бұл орын үліклеп, хәлі қотлауланырға да мүмкін еді, дей табып. Ғадәтте жәйгі шырда қылшық қодалып қастаханаға келушілер арта. Если все же попало в народное тело. Әгер шулай сүйек қылшық қодалса, оны өзің оларға тырышмасқа керек, хәл қотлауланырға мүмкін. Яқындағы стационарға барсағыз, оны жеңілгіне эндоскопия ұсулы білән олалар. Сүйек оңешке әлексе, халықшан ұсулар қолланып, көбейтіп су ішіп, ипияжап жіберірге керек деген кеңешлеріні де тыңламағыз. Евгений Носовның палатыға шыққанына 3-ші күн әлігі зонт аша тұқлана оңеші түзелгенін күтелер. Балықтан баш тартмай, әмма сақ болашақ мындай. Гүлна Сайфеддинова, Ғаділ Мендубаев, Яңа ғасыр каналы.
Татарстанның сәлемәтлек соқлау министры, прокурор һәм Қазан гарнизоны хәрби прокуроры бүгін республиканың қан үзәгенә килделәр. Алар донор болды. 14 июн бүтін дүния донорлар көне иде. Жетекшілер шушыда туңайынан акцияға қошылды. Марсель Мингулин хирург болырақ топшырылған қанның кіші ғымырын соқлау үшін не қадар керек болуын айтты. Мұға қадар да қан бергені болған. Илдус Нафиқов білен Мунко Циренуфларының да бірінші келуі түгіл. Республикада елана 55 тонны қан туплана 100 мүңнен артық кішіге қан салына. 14-ші июньде Всемирный день донор болған. Шында қарап, мүшіктеріне жерек тартты. Кішілер абсолютно безвозмездно қан беріп, мүшіктеріне шулай менде аминнейші бермен кендіп. Шулай ойға келді. Қан беру бұл бек пайдалы. В молодости, в студенческие годы сдавал, тут что-то это как я подсказал, что надо вернуться годам молодости. Когда мы приходим до шахмата, мы издали, тебе издали шалтрата, мы знаем, как мы рассылки. Мы знаем, что там наши дикшлер были, когда мы включали, мы шли еще как и рек. Бүгінгі күнде айтек донорлықта 1% қалық татарстандықтарды қатнашы екен. Олар көбейгеннен көбейіне. Бұй екшембі 18 июнде елде медицина қызметкерлері күні белгілі өтіләшек. Республикада 14 мүн табиб, хам 37 мүн орта медицина қызметкері ішлей. Бұ байрамны ғойлелері білен қоршылаушыларда бар. 21-ші сырхауханының студентлар бөлігінде қазір 8 династия есеплені. Терапевт, балалар, теш, хотын-қыз табиблары, хам үлкен шефқа туташылары. Олар барсы да хүнерлеріне туғыры. Сәлеметлік соқлау тармағында ішлеуші ғойле династиялары білен Шүлпан Қосымова аралашты. Апалы сіңілі Халиуллиндар Әлмәттен Гүлнәс табиб болып, студентлар сырхауханасында 5 жыл қызмет қоя. Башта терапевт болса, қазір ол бөлек мүдірі. Оның көріп сіңілісі де бұл қынәріні сайлаған. Узған елінің медицина университетін тәмамлаған қыз апасы янына ішке орнаша. Ол балалар табибі бірге болғанда жеңілірек дейлер. Ауыр уақытларда кіріп сөйлесіп шығырға да рахат. Өзіңнің кіші яныңда болғанда рахат рәкінді. Бірдім, нешек ол университетті оқыды, нендей предметлар ол оқыды, мен бік ұшады. Өзі Сайфуллинаның түш табибі болып, ішләуіне 30 елден артық. Опасы, ирі, қызы, кияуі, хәм сіңілісінің қызы барысы да шушы қынәріні сайлаған. Студентлар бен ішләуі бегірек тәк үңілінеді. Әлікіге қорағанда, мүрежағат етушілер соны ортуынағына біршыла. Қызы әділі де әнесі янында енді 8 ел ішлей. У меня сестра стоматолог. Менің апам тіш табибі. Бұл қызметті сайлауымда оның ролі зор болды. Мұңа бірде өкінмеймін. Ирім һәм оның ғойласы да бұл өлкеде ішлейлер. Апасы Түбән Новгород өлкәсінің баш тіш табибі. Мәктепте химия һәм биология дәрістерімді яраттым. Әгер де менің ғайлымда бүтін династия тіш табиблары, менің университет сайлау білен проблем юк еді. Мен өзімнің қынәрімді бік яраттам, кішілерге ярдәм етерге. Илмир білен Роксана Мамедовалар хәр уақытта да кеңешләшіп іште. Бірсі гинеколог, икіншісі терапевт. Қазанға Ульянов шахарынан көшініп келгендер. Әнелері шоқырақлар һәм соқырлар мәктебіне оқытушы болып ішлеген. Қызларына кішкінеден яқшылық ішлерге керекілігін сіңдіріп өстіргендер. Я и Роксана Алиевна являемся грант получателями. Татарстанда табибларны жәлеп ету бойынша махсус программа бар. Біз грант алдық. Иң бірінші іш орныбыз студентлар сырхауханасы. Ауруларны кисәтуіне яшьлерден башларға керек. Олар қорықмайша өз проблемалары турында сөйлей ала. Көбісі профилактика үшін килә. Зарина белән Регина Ахмәтова Әлиевлар, игзәкләр, шефхат туташлары. Бірсі регистратурада, икіншісі стоматология бөлігінде әшілей. Әнелері де әлігі сырхауханада 30 ел қызмет қоя. Қызлар бір-бірсіне ұшаған бұғаш бек ешқына бұл тыйлар дейлер. Как-то я шла по коридору, и кто-то из начальства меня поймал просто в коридоре. Элегрек бізні ойырмайлар еді. Бірсінде коридору бұйлап барам, әмені жетекшілік сіңілім деп біліп қой бір фикірлерін жеткірді. Мен башта сөз әйтмегіне тыңладым, онлары жеткірімін дейдім. Елена Бельскайда қызы білен бір сырхауханада ішлей. Медицин әлкесінде 30 елден артық тәжірибесі болған қаным өз білімлерін боласына үйреті. Кішіні сөз білен де дәуалай білдіргі керек дейм. Когда моя дочь подросла и встал вопрос об выборе профессии. Қызым өсіп хүнер сайлау уақыты жеткәш меңа медицин өлкәсіне барашағын айтты. Мен аны кері көндіріге тырыштым. Шынки табиблар тәуліктің түрлі уақытына шығып кетерге мүмкін. Шәхси тұрмыш екенші планға көше. Ол өз сөзінде қалды. Қазан медицин университетін қызыл дипломға тәмамлады. Хәзір ординатурда оқи. Мен аның білен ғырурланам. 21-ші сырхауханының студентлар бөлігі 36 мың кішіге қызмет көрсетті. Өз ішін яратушы табиблар пациентлар білен ортақ тіл табып ішлейді.
Шулпан Касымова, Игорь Романов, Яңағасыр каналы. Татарстан Фәннәр Академиясында жетекшілік алмашынашақ Фәрит Мұхаммәтшин, Рифкат Миңніханов, Ойрат Сиддиқов һәм башқалар фәнни дойрек кім үшін тауыш берер президентлыққа кандидатлар турында Реальный время интернет-газетсіннан оқығыз. Шығабыттен Мәржәне есіміндегі тарих институтында конференция ұзды. Ол Татарстан халықлары тарихында күн батыш кама орияғы деп атала. Бір яқтан қорағанда ғодегіне тема бүгін қотлаулы мәселені ашып салды. Сонғы уақытта Татарстанда шыл есептен интернет кенгіліклерінде өзлерін ғалим деп санап, халықларының ортақ тарихы бойынша түрліден түрлі ойдырмалар тәқдім етушілер бар екен. Олар шуаш халқы бұлғарлардан келіп шыққан деп саны. Шыл рәушілі интернет қолланушыларда шы қояды. Бүгін Татарстан ғалимлер әлігі фикірлерінің елған болуын дәлелді, мұндай шикілі тарихны тарату кімге керек, һәм мәғлүмәт ташқынында дүрісін нешік табарға фикірлеріне Фәйрузе Мәжитова тыңлады. Чувашский народ внес выдающийся вклад в развитие нашего региона и в развитие нашей республики. В то же время мы, как профессионалы, как историки, должны все-таки посмотреть, подметить те тенденции, порой негативные, которые возникают в освещении нашего историко-культурного наследия. Тарих институтындағы бүгінгі сөйлешу бұрынғы Бұлғар дәулеті, Алтын Орда, Қазан ханлығы һәм анда яшаған халықтарының келіп шығышы турында иде. Идел бойында төпленген халықтарының өткені фәнни яқтан үйренілген тарих китапларында басылып шыққан. Оларны әллә оқымайлар, әллә күрмейлер, қой біреулер тарихи шығанақларға бүтінлей қоршы келе тұрған тәғлимет тарата екен. Интернетта да бар, милли бейремлерге де олып шыға башлағанлар. Шунды елған мәғлүмәтлерінің бірсі Чулман Орияғы районларында яшаушы чувашларны бұлғарлар буыны деп атау. Бұл шын тарихи шығанақ түгіл. Чувашларының біз бұлғарлар деген концепциясы дұрыстыққа тура келмей. Шындан да язма шығанақларда чувашлар бет бар тек 16-шы ғасырының башындағына 1508-1520 жылдарына тілге алына. Аңарша әлі халық күресін формулашмаған болған. Тулысынша текшірілмеген фактларын 20-ші ғасыр башында бір түркім чуваш білгішлері олға сүрген бола. Бүгін шунды Ашмарин, Каховский, Дмитрий фамилиялары тілге алынды. Біздің ғалимлерінің үйренулері тіл, археология, антропология, дин, язмашылық бойынша текшірілмелер чувашларының бұлғарлардан келіп шықмағандығын, біздің территорияларға көшініп келулерін көрсетеділер. Бұлғарлар дәулетлі халық. Біз татарлар дәулетлі халық. Біздің дәулетіміз хуннар шырнанық башлана. Әбіларда дәулет барлыққа келе, шуашларда. 1920-22 жылда ма шуаш автономия үлкесі. 1925 жылда шуаш автономия республикасы. Аңа тіклі аларының дәулетлері жоқ. Язмашылыққа келгенде, біздің бабаларымыз башта рун алфавитында язғанлар 6-7 ғасырлардан башлап. Аннан соң ғарәп алфавиты, латин һәм шулай кетә. Біз язмашылық болған халық. Біздің язмашылық бұрынғыдан келе. Чувашларда бұл жоқ. Татарстан ғалимлары чуваш үйдегі қызметташылары білен ілімтеге шығып, объектив тарихына бірге озырға тағдим еткен. Әлігіше, хәтті рәсми шығанақларда да объектив болмаған мәғлүмәтіні ұшыратырға мүмкін. Шуңа көре шын, яңа қызмет керек дейлер. Конечно, мы понимаем, что желание найти великих предков и как-то приобщиться к ним – это важный элемент культуры любого народа. Біз аңлайбыз, өткенінде бүйік халықларының ізін табырға тұрышу, ол тілесен енді халықның мәдениетіне қосайбер болып тұр. Ләкен біз мұнда фәнни болмаған легендалардан, мифологиялардан айырға тиіш болабыз. Әлбетті, түркі халықлар шумерлардан барлыққа келген деп түрлі ойдырмалар язырға мүмкін. Тек міне фән оларына кері қоға, чүнки фәнни шығанақлар олар үйреніліп дәлелденген бола. Но наука этим не занимается, она их опровергает. Шуңа да тарих турында сөйлегенде үйренілген фактларға тоянып іш итесі дейлер. Татар чуваш тарихына бағышланған әлеге форматтағы конференция бірінші сейді. Мұндай ұшырашуларына дәвам еттірешек біз деп сөйлештілер. Фәйрузе Мәжитова, Рәмзел Ғарипов, Яңағасыр каналы. Татарстанда татар энциклопедиясын бастыру үші тәмамланған ол 6 томда рус һәм татар тілдерінде шыққан. Бұл хақта бүгін татар энциклопедиясы һәм түбәкіні үйрену институтының проектларына бағышланған матбуғат шырашуында сөйледілер. Тағын бір қозаныш тематик энциклопедияларына шырейту. Әйтек, Татарстан табиғатына бағышланған һәм республиканың тұрақ пунктлары турындағы басмалар дүния көрген. Соңғысының бірінші томында 14 район турында мәғлүмәт бар. Тағын 2 том болашақ. Хәзір башқалабыз Қазан турындағы энциклопедия
лицензия әзірлене. Әлігі аның тарихи районнары, бистелері, парклары, дәулет идарелері һәм үз идарелері турында айрым ике китап шығарғаннар. Милли мәдәниетләр һәм ғұрыф-ғәдәтләр йылы икәнен истә тотып, Татарстан халықларына бағышланған энциклопедияда бастырырға планлаштыралар. Бірінші китап не бұл Татарстанда бик көп үзішкен ансамбльләр, коллективлар. Бүгінде біз жидік халық коллективлары. Бүгінгі күнде тәмамланған проект ол шахыстар бізге бағышланған, мұнда көрнекілі шахыстар деген біздің онлайн роликларымыз түсірілген еді. 105 ролик көрнекілі шахыстарға бағышланған. Қозанда ашылған «Динамо» спорт ойындарының бүгін бірінші күні еді. Самбо бойынша 200-ден артық қатнашушы кілемге шықты. Пляж футболы бойынша командалар тәуге ойындарын су бойында өткерді. Ярышларда Россиядан һәм 4 шетелден 2000-ден артық кіші қатнаша. Олар 13 спорт түрі бойынша күш сынашашақ. Ярышлар «Динамо» жәмғиеті ұйышуға 100 жыл толуға бағышлап оздырыла. Бүгін кілемдегі һәм құмдағы қойнар күрешіне Олия Сабирова күзетті. Тұрмышта Яршалыда участок полициясы қызметкері кілемді мақсатшан спортшы. Татарстаннан Альберт Монгуш Удмуртидан келген күндәшінен үстін шықты. Самбо білен 24 ел шығылені, екі тапқыры Европа чемпионы да ол. На это соревнование готовился очень сильно. Тырышып әзірлендім. Күндәшілер бик күшлі, ярыш жеңілерден түгіл. Мақсатым бір, жеңесім келе. Майданшықның бір яғында спорт, екіншісінде суғышчан самбо бойынша ярыш бара. Екінші түрінде қағиде бойынша суғу рұқсат етілі. Шоңа жарақатлар алмасынар үшін қатнашушыларының киім формасы дайырыла. Масуд Адинаев бұл спортта 4 ел Тажикстанда жинаятшыларын ізлеу бөлігі қызметкері. Өз-өзіңні сақлау көнікмелері қойда да керек болырға мүмкінді. Бірінші ярыш ғадетте ең ауыры. Әліге мен өзімнің шығышым білен қанағат, олға табада бар күшімні беріп кілемге шығашақмын. Бұлдырырмын деп ойлайым. Қатнашушылар Россия түбәкләрінен, Белоруссия, Өзбекстан һәм Тажикстаннан бүгін кілемгә 200-дән артық ириге чықты. 5-сі Татарстанданын яқлый, 58, 64 һәм 71 килограммға қадар ауырлық категориясында шығыш жасыйлар. Самбо – это один из видов, который зародился именно в России. Самбо Россияда барлыққа келген спорт түрі, айрықша құқық сақтау органдары арасында өсіш алған. Узған ел оны олимпия ойындарына да кірттілер. Мен бұл спорт түрінде біздің жеңушілеріміз көп болар деп ойлаймын. Ярыш кілемнен қымға көшті. Пляж футболы бойынша бірінші ойында Краснодар һәм Ульяновскийдан келген қатнашушылар ұшырашты. Өз ұсталықларын бұл спорт түрінде барлығы 5 команда көрсетті. Конечно же, особенно вратарям. Құмда ойнауы ауырырақ, аяқ киімінде топны башқа шырақ сезесің, тибуы да жайсызырақ. Екі ай әзірлендік, атнасына бірнеше тапқыр жиылдық. Динамо спорт ойындары 2000-ден артық қатнашушыны бірлестірген. Олар бір атна дәуамында жеңіл атлетика, волейбол, езу, мини-футбол, 13 спорт түрі бойынша күш сынашашақ. Олия Сабирова, Вадим Ларионов, Яңаға Сыр каналы. Жұмға күн шунды яңалықларға бай болды. Хәзір реклама, аннары хава тұрышы турындағы мәғлімет білән Эльвина Насыбуллина таныштырыр. Исәне мен болық. Татар халқының милли бәйрәменә Түбән Кама шәһәре Сабан туйына чакырабыз. 18 июньдә мәйданға рәхим итегез. Программада милли йолалар, ғұрыф-ғәдәтләр, ойыннар. Контрибуция түләмәс үшін, дилебіз, милләтебіз мәсхәрә ителмәсен үшін, бұй жеткен қызларығыз хур болмасын үшін, милли сармая акша керек. Купи квартиру в Елабуге прямо у застройщика. Жилой комплекс «Звездный». Удобное расположение, хорошая инфраструктура, комфорт для больших и маленьких жителей. В аптеках «Фармленд» летняя фишка. Покупай в «Фармленде», получай фишки, обменивай на подарки. Подробности в аптеках и на сайте farmland.ru. Премиальный внедорожник «Exit» – это технологии, комфорт и уверенность на дороге. Только в июне в «Exit-центре РРТ» с выгодой до 1 миллиона рублей. Пройдите тест-драйв на Чуйкова 54Б. Звоните 207-0080. Центр списания долгов «Идель». 8-93-93-100-100. Нагада ползучего. Нагада летучего. На всякого гада. Кра. То, что надо. Один пшик. Насекомым кранты. В один миг. Кра. Насекомым кранты.
Компания «Луидор» представляет современный городской кроссовер «Москвич-3» с выгодой до 250 тысяч рублей. Яркий дизайн, современный и экономичный полуторалитровый турбированный двигатель, светодиодная оптика, бесключевой доступ, панорамный люк и многое другое. Все это «Москвич-3». Совершите пробную поездку уже сегодня в дилерском центре «Луидор» по адресу Казань, Сибирский тракт 59. Подробности по телефону 8 800 2002 402. Он мне нравится. Такой экономичный. Перед ним невозможно устоять. Эту дверь хочется открыть. Стильный, энергоэффективный, знаменитый. Холодильник «Позис». Легенда российского холода. Этим летом смотри, чувствуй, радуйся. Все будет хорошо. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Сезнең өчен файдалы мәгълүмәт. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Солқын атмосфера фронты Татарстан шикләренә якынлаша дип фаразлый синоптиклар. Киләсе минутларда тулырак танышырбыз. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда болытлы һава явым-төшем ихтималы зур түгел. Температура көндез якынча 23 градус җылы, төнле 14 градуска кадәр җылы. Төньяк көнчыгыш Түбән Кама яршаулы Алабугада кыяр сиендерәчәк. Хава температурасы 22 градусқа қадар көтеріләшек. Түнлі орташа температура плюс 13 градус. Республиканың түньяк үлішінде Ақтаныш әгер Жемендилиевскіда ояз хава. Күндіз орташа температура плюс 21 градус, түнлі 12 градусқа қадар жылы. Түньяк күн батыш орша Кукмара Балташта қияшлы. Күндіз яқынша температура мұнда да 21 градус жылы. Түнлі плюс 13 градус. Көньяк көнбатыш Болгар буа Чүпрәледә яуым-төшем ихтималы зур түгел. Көндез якынча температура 24 градус җылы, төнле 15 градуска кадәр җылы. Чистай, Әлмәт, Мамадышта аязучан болытлы һава, көндез уртача температура 23 градус җылы, төнле плюс 14 градус. Якшәмбе һава температурасы төшәчәк. Әгәр кемдер кәефсез һәм күңелсез йөри икән, Флауау ғадәти булмаған бүләкләр маркетплейсыннан сюрприз ясағыз. Россия буйлап 30 минут ішінде китіріп бирәләр. Тропик чәчәкләрдән букет, һәм телеңне йотарлык капкейклар. Яхшы кәйеф бүләк итәчәк. Нужно выбрать подарок? Флауау – это легко. Например, этот торт. Или этот на миллион подписчиков. Для бати. На день рождения и на просто так. Даже для тех, кто очень далеко. На FlowWow есть подарок для каждого. Скачивайте и поздравляйте. Как в сказке «Озеро у дома». Зеленый сказочный бульвар. Моя мечта – не оторваться. Хочу квартиру в Алтен-Яр. Покупая квартиру сейчас, получаете скидку до 700 тысяч рублей. 216-68-68. Октош, Инвестрой, махсуслашкан тезеше компаниясы Урта Кабан Күле ярында Алтен-Яр торак комплексын тәкъдим итә. Жинтекләп уйланылған планировка һәм ландшафт дизайны белән төзелгән ишек олары. Юндә фатир алучыларга 700 меңгә кадәр ташлама бүләккә 216-68-68. Башкалабыз Казанда кояш сиендерәчәк, яуым-төшем ихтималы зур түгел. Көндез 22 градуска кадәр җылы, төнлә якынча температура плюс 16 градус. Җил төньяктан, атмосфера басымы төркемеш баганасының 752 миллиметрын тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 32%. Җирнең магнит каратыныш. Санчи бөтен организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта,
Бош ауруларын хроник ауруны бітіре, кейіфні көтере. Санчының пайдасы ғосырлар білен сыналыған, юққағына аны қыттай медицинының хазинасы демелер. 20 июнь күнні Фармленд аптекларында санчыға 20% тошлама. Телефон 8-927-236-71-75. Сайт санчынықтары. Бүгінге мінешілер, студияда Эльвина Насыбулина еді. Сау сәлемет болығыз.